Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгін біз ана тілі сабағының пәнінен кезек сабағымызды бастайық. Алдымен сабақтың тақырыбымен танысып алайық. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы өлеңнің мазмұнын өз сөзімен баяндау екен. Енді сабағымыздың мақсатымен танысайық. Сабақтың мақсаты өлеңді нақышына сай оқып, мазмұнын өз сөзімен баяндау, сөз құрамына шолу жасау, яғни сөз құрамын қайталау. Енді мәтін алды жұмысымызды бастайық. Ең алдымен барлығымыз мына ребусты шешейік. Ребусты қалай шешетінін білетін болуларың керек. Мына сөздің алдынан бір әріпті алып тастаймыз деген сөз. Ал барлықтарың жақсылап ойланып, осы ребусты шеше қойыңдар. Ребусымыздың шешуі әрине отан деген сөз екен. Бұл суреттерде біздің отанымыздың көркем табиғатын бейнелеген. Атап айтсақ, мынау біздің еліміздегі ең үлкен, ең биік тау Бесбоғда тауы. Біздің аймағымыз орналасқан екен. Жасол Бесбоғда тауының етегінде жайлап отырған ауыл. Ал мынау Моңғол елінің кең байтақ жасыл алқабы. Мына көл біздің еліміздегі ең терең, ең үлкен ағымды көл екен, Көпсікөл көлі. Бұл біздің отанымыздың көркем табиғат екен. Енді мәтінмен жұмысымызды бастайық. Бүгін біз отан туралы бір өлең оқитын боламыз. Өлеңді мұғалімдерің мәнерлеп, жақсылап оқып берсін, сендер мұқият тыңдап отырыңдар. Біздің отан таулы тасты сала көп, сірә, мұндай дала жоқ. Атаң менен әжеңнің өскен жері бала боп. Мөлдіреген бұлағы, желбіреген құрағы, әкең менен анаңның қасиетті тұрағы. Бабалардан қалған жер, елдің бағы жанған жер, нәресте боп сенің де кіндік қаның тамған жер. Келген көріп қайтады, қойны кенге бай тағы, біздің ұлы отан деп осы өлкені айтады. Балалар, енді біз осы мәтіннен мағынасын түсінбейтін сөздерімізді мағынасын ажыратып алайық. Жаңа сөздермен танысайық. Бірінші құрақ деген сөз екен. Бұл көл жиегіне жайқалып өсетін қамыс деген өсімдіктің жас балауса кезі екен. Мұны құрақ дейді екен. Келесі сөзіміз нәресте. Бұл бір жасқа дейінгі сәби. Осылай нәресте деп аталады екен. Келесі сөзіміз тұрақ. Тұратын жай, мекен, орын деген мағынаны білдіреді екен. Кіндік қаны тамған жер, әрине барлығын білетін болуларың керек. Бұл туған жер деген мағынада. Келесісі кен. Жер астынан қазылып алынатын пайдалы қазбалар. Келесі сөзіміз ұлы отан. Отан сөзімен тіркесіп кеп тұрғандықтан бұл теңдесі жоқ деген ұғымды береді екен. Ал балалар, енді мәтінмен жұмысымызды ары қарай жалғастырайық. Бұл мәтін көркем шығарманың қай түріне жатады деп ойлайсыңдар? Көркем шығарманың түрін білетін болуларың керек. Жұмбақ, мақал, мәтел деген сияқты. Олай болса, жаңағы біздің оққан мәтініміз сол шығарманың қай түріне жататынын ойлап айтайық. Бұл шығарманың түріне қарай өлең екен. Келесі сұрағымыз, осы өлең неше шумақтан құралған? Оқулықтарыңның 71-ші бетін ашсаңдар, осы өлең тұр, соған қарап отырып, неше шумақтан құралған айтайық. Өлең 4 шумақтан құралған екен. Келесі тапсырмамыз. Дұрыс үйлестірейік дейді. Біз өткен сабақтарда мәтіннің аты, тақырыбы, негізгі ой дегенге тоқталғанбыз. Барлықтарын түсінген болуларың керек. Олай болса, сол білімдеріңді еске ала отырып,
Мына тапсырманы дұрыс үлестірейік. Мәтіннің аты қайсы, тақырыбы қайсы, негізгі ойы қайсы. Дәптерлеріңе жазып, сызықпен үлестіре қойыңдар. Жәй, балалар, үлестіріп болған болсаңдар, мұғалімдерің дұрыс жауабын айтсын. Мәтіннің аты бұл біздің отан екен. Ал тақырыбы отан туралы. Негіз ойы отанның сүйу. Қайталап айтайын. Мәтіннің аты біздің отан, тақырыбы отан туралы. Негіз ойы отанның сүйу екен. Жәй, қателеріңді жөндетіп алыңдар. Келесі тапсырмамызға келейік. Енді біз мәтіннің әр шумағының мағынасын, мазмұнын қара сөзбен айтамыз. Жәй, бірінші шумағы. Таулы тасты сала көп, сірә, мұндай дала жоқ. Атаң менен әжеңнің өскен жері бала боп. Жәй, осы бір шумақтың мағынасын, мазмұнын өздерін қара сөзбен, яғни өз ойларыңмен жаза қойыңдар дәптерлеріңе. Жәй, онда мұғалімнің дұрыс жауабымен тексеріп алыңдар. Жазған жауаптарыңа қараңдар. Таулы сулы бұл далада ата мен әжем бала күнінен өмір сүріп келеді. Яғни осы шумақты қара сөзбен жазсақ, осылай жазылады екен. Келесі шумағына көшейік. Мөлдір еген бұлағы, желбір еген құрағы. Әкең менен анаңның қасиетті тұрағы. Енді осы шумақтың мазмұнын қара сөзбен жазыңдар. Жаз болған болсаңдар, дұрыс жауабына сәйкестірейік. Мөлдіреген бұлақты желбіреген құрақты көрікті жер, әке мен анамның қасиетті мекені екен. Жәй, өз жауаптармен сәйкестіріп, жөндеп алыңдар. Келесі шумақ. Бабалардан қалған жер, елдің бағы жанған жер. Нәресте боп сенің де кіндік қаның тамған жер. Жәй, осы шумақтың мағынасын, мазмұнын жаза қояйық. Қара сөзбен, өз ойларыңмен.
Ал енді дұрыс жауабымен сәйкестірейік. Бабалардан қалған бұл қасиетті мекенде мен де дүниеге келіппін. Осылай жазған бала болса, өте жақсы. Келесі төртінші шумағымызға көшейік. Келген көріп қайтады, қойыны кенге байтағы. Біздің ұлы отан деп, осы үлкені айтады. Мазмұнын жазайық. Енді дұрыс жауабымен сәйкестірейік. Келгендер отанымыздың көркіне, байлығына таңданып, сүйсініп қайтады деген мазмұнда екен қара сөзбен жазсақ, осылай жазылады екен. Енді келесі тапсырмамызға көшейік. Өлеңнің ұйқасын тауып жазамыз балалар. Мұғалімдерің бір шумақ өлең жазған, соның ұйқасын табамыз. Сарқылмайтын қуатым, тірегімсің сен отан, мәңгі соғып тұратын жүрегімсің, ұйқасын табамыз. Алдымен дәптерлеріңе жазып, сосын ұйқасын қосып жазыңдар. Жазған болсаңдар, дұрыс жауабымен сәйкестірейік. Сарқылмайтын қуатым, тірегімсің сен отан. Мәңгі соғып тұратын жүрегімсің сен отан. Ұйқасы сен отан екен. Келесі тапсырмамыз. Бұл біздің мәтін соңды тапсырмамыз. Өлеңнің бірінші шумағынан туындысын есімді теріп жазайық. Өлеңнің тек бірінші шумағындағы туындысын есімдерді теріп жазыңдар. Оқулықтарының 71-ші бетінде бар деп жаңа айттым. Бұл сөздер таулы, тасты деген сөздер екен. Келесі тапсырма, сөздердің түбірі мен қосымшасын анықтайық. Бұл құрағы және бабалардан деген сөздерді түбірі мен қосымшаға ажыратып жазасыңдар. Дәптерлеріңе жазып, орындай қойыңдар.
Ал балалар жазган болсаңдар, дұрыс жауабына сәйкестірейік. Бірінші сөзіміз құрағы болатын. Құрақ, ө деп бөлінеді екен түбірі. Құрақ, түбір, зат есім. Ө тәуелді жалғауының үшінші жалғау екен. Келесі сөзіміз бабалардан болатын. Бабалардан. Баба түбір, зат есім. Лар көптік жалғауы. Дам шығыс септік жалғауы екен. Тапсырмаларын орындаған болсаңдар, дұрыс жауабына сәйкестіріп, қатесі болса, жөндеп алыңдар балалар. Жазып алған болсаңдар, келесі тапсырмамызға көшейік. Енді біз сабағымызды түйіндеп өтейік балалар. Біз бүгінге дейін балалар, отаным алтын бесігім деген тақырыптық жұмыста, тақырыптық сабақта, отан туралы, туған жер туралы көптеген мәтіндермен оқып таныстық. Олай болса, содан алған білімдеріңді түйіндей отырып, отан деген не? Отан деген сөзді сен қалай түсінесің? Соны түйіндеп, бір немесе екі сөйлемге сыйыстырып, жазайық. Ойланып отырып, жазып шығыңдар. Ал балалар енді жазған болсаңдар, мұғалімдерің қалай түйіндеген екен, сонымен бір танысып алайық, назар аударып. Біздің отбасымыз, туған жеріміз, отанымыздың бір бөлшегі. Отанға деген ыстық сезім, жақындарымызға, туған туысқандарымызға деген сүйіспеншіліктен басталады екен. Міне сондықтан қазақтағы отан отбасынан басталады деген мақал шыққан себебі осы екен балалар. Ал балалар, бүгінгі сабақты жақсы түсінген болсаңдар, үй тапсырмасын белгілеп алайық. Бірінші тапсырма. Оқулығымыздың 71-ші бетіндегі біздің отан өлеңін жаттайық, мәнерлеп оқитын болайық. Екінші тапсырма. Оқулықтың 72-ші бетіндегі мәтінді оқып, ат қойып, мәтін соңғы тапсырмаларын орындайық. Үй тапсырмасын жақсылап жазып алыңдар. Ал балалар, бүгін біздің сабағымыз осымен аяқталды. Сау болыңдар.